Армысыздар ағайын, қадірлі көрермен, сіздердің назарларыңызға заң және заманға барын ұсынғалы отырмыз. Бүгін хабардың қонағы қала прокурорының орынбасары Бауыржан Қараманов пен қалалық істер басқармасының әкімшілік полиция бөлімінің профилактикалық бөлімінің бастығы Бауыржан Исаи мырзалар. Сондықтан қос Бауыржан бүгін студияның қонағы. Сондықтан сіздерге қояр сұрақ жоқ, тақырыптың өзі заңды заман хабары. Сондықтан қазір өздеріңізге белгілі, біздің республика және облыс аудан көлемінде жасөспірімдер арасындағы қылмыстық істер, оның алдын алу шаралары төңірегінде ой бөліссек деп отырмыз. Сондықтан алғаш сөзден прокуратура тарапынан қандай шаралар жүзеге асырылып жатыр, оның алдын алу шаралары қалай жүзеге аспақ, біз осы мәселе төңірегінде білсек, сөз кезегі бапы өзіңізде. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Осы қала прокуратурасы мен жасөспірімдердің қылмыстарын алдын алу мақсатында бірқатар іс-шаралар жүргізілуде. Айта кетсем, мына Қазақстан Республикасы бас прокурорының бұйрығымен прокуратура саласында мобильдік топ құрылған. Бұл мобильдік топқа қазір өзіміздің қаламызда қалалық прокуратура, әкімшілік, қала әкімшілігі, білім беру басқармасы және ішкі істер басқармасымен қосылып бірлескен бұйрық шығарып мобильдік топ құрылды. Бұл мобильдік топқа жаңа аталған мекемелердің қызметкерлері кіріп, 10 мобильдік топ құрылып, мобильдік топтың алдыңғы мақсаты осы қаламыздағы жасөспірімдердің, яғни кәмелет жасына толмағандардың құқық бұзушылықты, қылмысты болдырмауға, оларға жасаған қылмыстарын ашуға бағытталған іс-шаралар жүргізу. Атап айтсақ, осы мобильдік топтармен апта сайын, әсіресе осы демалыс күндері, яғни сенбі жексенбі күндері кешке бірлескен рейдке шығудамыз. Кешке қарай осы жасөспірімдердің көшеде жүруі, әке шешесіз осы мына ойын сауық орталықтарында, орындарында жүруін қадағалау, бақылау сондай мақсатта рейдтер жүргізілуде. Мына жасөспірімдерге қатысты айта кетерім, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде бірқатар әкімшілік шаралар көрінген, жауаптылық көзделген, яғни осы кодекске сәйкес жасөспірімдер түнгі сағат 10-нан кейін ойын сауықтыру орындарында отыруға болмайды. Яғни ол заң талаптарын бұзған жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 112-ші бабына сәйкес осы жасөспірімдердің әке-шешелері тартылады және де өздері де сонымен қатар осы жасөспірімдердің демалып отырған ойын сауық орнының басшылары да әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша жауапкершілікке тартылады. Сондай ақ осы кодекстің талабына сәйкес түнгі 11-ден азанғы 6-ға дейін жасөспірімдер қасында әке-шешелерсіз немесе үлкен азаматтардың қарауынсыз жүруге тыйым салынған. Сондықтан бұл бойынша да әке-шешелеріне де, осы жасөспірім өздеріне де әкімшілік жауапкершілік көзделген. Сондықтан мен бір ескертейін дегенім, құрметті ата-аналар, осы заң талабына бәріміз бағынып, өздеріңіз балаларыңызды кәмелет жасына толмаған сағат 10-нан кейін ойын сауықтыру орындарында баруына тыйым салып, және 11-ге дейін көшеде өздерімен өздері жүруіне тыйым салуларыңызды сұраймын. Себебі мына өздеріңіз білгенде қылмыстардың көбісі түнгі уақытта болады, спирттік ішімдік ішкен жағдайда орын алып отыр. Сондықтан осы алдын алу мақсатында өз балаларыңызға қарап, кешке қарай ойын сауықтыру орындарына баруына тыйым салып, көшеде өздері жалғыз жүруіне тыйым салсаңыздар, мына жасөспірімдер арасында қылмыс азаяр деп сенімдімін. Сол сияқты қазіргі таңда да біз мобильдік топпен, 10 мобильдік топпен әр мектепте осы апта сайын жиналыстар өткізіліп, сол әр мектептің өзінде өзінің есебінде тұратын осы құқық бұзушылыққа бейім, сабаққа көп келмейтін балалар есебі бар, солармен жұмыс атқарып, және де ішкі істер басқармасының есебінде тұратын бұрын қылмыс жасаған, құқық бұзушылық жасаған жасөспірімдермен де әр апта сайын кездесіп, оларға осы дұрыс жолға түсу мақсатында лекциялар оқылып,
жаңа заң талаптарын түсіндірудеміз. Осында қазір таңда осында бір қатар іс-шаралар жүргізілуде. Бүгін мына біраз мәселе төңірегінде айттың. Жасөспірімдер төңірегіндегі хабардың алғашқы мәселесі осы болды. Дегенде мына біздің басқармада осы шара қалай жүзеге асады? Бүгін сенен білсек оны. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Мына биыл 2013 жылы жасөспірімдер мен қылмысты алдын алу мақсатында профилактика іс-шаралар басталған. Осы ішкі істер басқармасы бойынша биылғы жылы осы ішкі істер басқармасының бастығының бұйрығымен екі рет өңдеу іс-шарасы өтті. Алдын ала іс-шараларында ол жасөспірімдердің қылмысын алдын алу бойынша біріктіріліп, қазір прокуратура тарапымен бірігіп жұмыстар істеп жатырмыз. Және қала әкімшілігі, білім бөлімімен бірлесіп, ондағы мақсаттарымыз мынау жасөспірімдерді қылмысқа бармау. Сол бойынша іс-шаралардың көбісі мынау олармен кездесіп, қылмысқа барғанда қандай болатынын, қандай жазаға тартылатындығын, ол мәселе бойынша бізге ішкі істер басқармасына қазіргі таңда экскурсия ұйымдастырып жатырмыз көп мына мектептермен. Мектептердің жанындағы мектепішілік есепте тұратын, біздерде есепте тұратын жасөспірімдерді басқармаға алып келіп, экскурсия аралатып, әр басқарманың кабинеттерін, жұмыс орындарымен және де абақтыда қамаулы жатқан сезіктілермен де кездестіріп, сөйлестіріп жатырмыз. Одан кейін ғана қазір өңдеу іс-шарасы бойынша жылдың басынан екі рет өтті. Ол кездерде жасөспірімдерді жаңағы айтып кеткендей әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша бірнеше баптар бар. Солардың бірінде қазір көбінесе қолға алынып жатқандар жасөспірім тарапына темекі, арақ өнімдерін сатпау. Олар бойынша көп азаматтар түсінбейді, білмей қалдым, бұл күнделікті алып жүретін азамат еді, немесе мынау мен танитын жасөспірім еді деген нәрселерді түсінбей жүрді. Ол әкімшілік құқық бұзушылық кодексте түсінбеушілік деген болмайды, білмегенге бәрібір де жауапкершілігі тартылады. Ол бойынша қазір биылғы жылдан бастап мынау Шымкент қаласына кәмелет толмаған істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына апарып жатырмыз. Ол бойынша әр неге дүкеншіге немесе сол дүкен сатқан иесіне соларға әкімшілік шара көріліп, соттың тарапынан әртүрлі айыппұл салынып жатыр. Және де қазіргі таңда бұны бүгіннен бастап, яғни 25 мен 27 аралығында жедел іс-шара жүргізіліп жатыр. Жасөспірім деген оған жаңағы осы аталған көп мекемелер қосылып бірлесіп түнгі рейдтерге шығып жатырмыз. Ондағы мақсатымыз жасөспірімдерді түнгі мезгілде беймезгіл уақытта жүрмеуін жаңағы атап өттік қой баптарменен. Сол бойынша қазір көп мектептермен де колледждермен де жұмыс істеп жатырмыз. Оларға ескерту бойынша ата аналардың әрқайсысына жеке жеке ескертулерге қол қойылдырған. Сонда да жасөспірімдердің түнгі уақыттарда көшеде көп жүрулері байқалып жатыр. Былтырғы жылға қарағанда биыл енді жасөспірімдер 50-ден асып кетті түнгі уақытта беймезгіл жүргендерді. Биылғы қылмыс бойынша айтап өтетін болсақ, статистикаға келетін болсақ, былтыр осы ақпан айында 13 қылмыс жасалған жасөспірімдермен, биылғы таңда қазіргі кезде 10 қылмыс жасалып тұр. Енді оны бір айтарлықтай бір қуанарлық мәселе деп айтпаймын, 3 қылмысқа төмендеп, оның бәрін барлықта алдын ала жұмыстар жүргізуіміз керек, көп іс-шаралар өткізуіміз керек. Оған бәріміз атсалысып, бала бәріміздің болашағымыз ғой, сол сияқты атсалысып қылмысты болдырмауға жұмыс істеуіміз керек. Мына жасөспірімдер төңірегінде жақсы айттыңыз да, ал енді атқарылатын шаралар көп екенін біз де жақсы білеміз. Жалғыз полиция қызметкерлері мен прокуратура саласының қызметкерлеріне мойын артып қойған жүк емес. Бұның бәрі қала болып, ел болып, бәрі азаматтар болса белсене араласу керек деген біздің ойымыз бар. Оған енді қолдан келгенше біздің қала көрермендері, тұрғындары бұл мәселеге ерекше араласады ғой деген ойды айтқым келеді. Оның бір жағында жабоқын айтып кетті, ата аналардың да осыған қатысты мәселелері бар. Мысалы түннің бір жарымында 12 бірге шейін жүрген балаларды ата анасы іздемейді. Ол бала қайда жүр, неғып жүр, кіммен жүр деп. Ал енді қылмыс жасап, егер сондай жаман жолға түсіп кетсе, ертең сол прокуратура мен жердегі басқарманың есігін тоздыратын ата ана. Сондықтан осы бастан жаңа сіздердің айтып жатқан ескертулеріңіз біздің тұрғындардың, көрермендердің есінде
болса деген ниеттемін. Ал енді республика бойынша қазіргі таңда қару-жарақ тапсыру мәселесі кеңінен етек жайды. Ол мәселе төңірегінде сіздер де көптеген жұмыстар атқарып жатсыздар, оны біз білеміз. Ал енді осы қару-жарақты жасөспірімдер ұстаған жағдайда, осылардың қолынан табылған жағдайда не істер еді? Осы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 251-ші бабының талабына сәйкес қару-жарақтарды заңсыз ұстаған үшін, сақтаған үшін, тасымалдап жүрген үшін қылмыстық жауапкершілік көзделген, 5 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы белгіленген. Сондықтан егер де мына жасөспірім осы қаруды заңсыз сақтап, тасымалдап жүрсе, аталған баппен қылмыстық жауапкершілік шешіледі. Және де олардың да әке-шешелерінің де осы әкімшілік жауапкершілігі де шешіледі. Сонымен қатар мына қазір мен айта кетерім, осы қару-жарақ бойынша ішкі істер басқармасы мен өзі қару-жарақты тапсыру туралы қару деген акциялар жүргізіледі. Ол акцияның негізгі мақсаты жаңағы азаматтарда қолдарында жүрген заңсыз атыс қаруларын жинау, яғни бұл дегеніміз жаңағы қылмысты болдырмау алдында жүрген іс-шаралар. Себебі мына осы өткен жылғы 2012 жылы болған қылмыстар, осы атыс қаруын қолданып жасалған қылмыстарды біз прокуратураның саралағанда негізінен мына қару жарақтарды түнгі уақытта қолданып қылмыс жасауды. Соның ішінде осы жасөспірімдермен жасалған қару қолданып жасалған қылмыстар да жаңа түнгі уақыттарда жасалған қылмыстар. Яғни сол себепті жаңа біздің айтып отқан себебіміз түнгі уақытта ата-аналар өз бала-шағасына қарап жүргізбей, оның заңды бұзбауына жол бермей жүрсе, мынандай қылмыстар орын алмайтын еді деп есептеймін. Сондықтан қазірде әрқашан кез келген уақытта да, кез келген күні де азаматтар өз үйлерінде заңсыз қарулар болса сақтап жүрген, бұрыннан қалған немесе бір жерден тауып алған біреу берген заңсыз қарулар болса, атыс қарулар, оны ішкі істер басқармасына әкеліп өткізуге болады. Ол былай айтқанда азаматтық борыш, әркімнің міндеті. Егер азамат өз еркімен атыс қаруларды үйінде тұрған заңсыз сақтаған атыс қаруларын ішкі істер басқармасына келіп өткізсе, ол үшін ешқандай да қылмыстық немесе әкімшілік жауапкершілік көзделмеген. Қылмыстық жауапкершілікке де, яғни әкімшілік жауапкершілікке де тартылмайды. Ол азаматқа былай айтқанда ешқандай шара көрілмейді. Тек қайта әкеліп өткізгенге рахметін айтып шығарып салады. Ал егер де мысалы азаматтар, енді кейбір азаматтар болады, енді осы жұмыс барысында бізге арыз шағым түсіреді, мысалы ішкі істер басқармасына сенімсіздік білдіретінін айтады, сенбейтіндігін. Егер сондай жағдай болып бара жатса, мысалы, бірақ енді мен өзім ойлаймын, ол ішкі істер басқармасына сенімсіз білдіретіндей ешқандай негіз жоқ. Егер де жаңағы қару-жарақты өткізген кезде сенімсіздік білдіріп, немесе жаңағы қылмыстық жауапкершілікке тарта ма деп қорқыныш болса, азаматтар осы біздің қала прокуратурасына келіп бізге тапсырса да толық мүмкіншіліктері бар. Сондықтан осы тағы да өтінерім халықтан, осы азаматтардан, Түркістан қаласының азаматтарынан, осы үйлеріңізде болған заңсыз сақталып тұрған атыс қаруларын немесе мына жасөспірім балдардың алып жүргендерін көрсеңіздер, ол қару жарақтарды ішкі істер басқармасына немесе бізге өткізгендеріңіз дұрыс. Және де осындай фактілерді анықтасаңыздар, яғни басқа да бір көршілеріңіз ме, әлде басқа бір жасөспірімдердің немесе басқа азаматтардың да қару жарақтарды заңсыз тасымалдап жүргенін көріп, біліп, немесе естісеңіздер, қала прокуратурасының сенім телефоны бар. Ол алдында да осы сіздердің арналарыңыз арқылы, жарнама арқылы белгіленген, газеттерде, жергілікті газеттерде шығарылған сенім телефон нөмірі 42413. Осы телефонға хабарласып, егер өздеріңіз қорықсаңыздар, аты жөніңізді айтпай, нақты осындай бір азаматта үйінде қару бар, не заңсыз сақтап отыр, ұстап отыр, немесе жаңағы жасөспірім осындай қару жарақ алып жүреді, мысалы пышақ та суық қаруға жатады, сондай да алып жүреді деген деректерді білсеңіздер, бізге хабарласыңыздар, ол бойынша біз шара көреміз. Ал мен бұған қосымша айта кетерім, қазіргі таңда енді жасөспірімдердің көбісі өздерінің жаңағы істеп жатқан әрекеттеріне жауап бере алмай қалып жатқандар болады. Оған түсінбеушіліктер, жаңағыдай
біреу-біреуді жаңа қорқытып, біреу-біреуден сақтануға алып жүрген жаңа суық қарулары болса, немесе атыс қарулары болса, оларды кеп тапсыру керек. Оны тек қана тапсыру оларға міндетті ойлаймын, және де оны білген, білетін адамдар да соларды бізге айта білу керек, жеткізу керек. Себебі әр нәрсенің алдын алу керек қылмыстардың. Осы бойынша. Осы бойынша енді біздерде іс-шаралар жүргізіп, көп мектеп, колледждерде де бас қостық. Сол кездерде анкетирование болды. Насихат. Насихат. Насихат бойынша әрқайсын таратып, жеке аттарын, өздерін айтпай-ақ насихатты толтырған кезде, сол кезде ішінде сұрақтар да болды. Кімде қару бар? Осы мектепте, әйтпесе осы білім мекемесінде бар ма жасөспірімдер тарапынан қару деген. Алайда осы насихатта жаңағы аты жөнін көрсетпей жазғанның өзіне де ондай мектептерде бір оқу мекемелерінде ондай шықпады. Мына бақта оған біз қарап қалған жоқпыз. Сонда да өзіміздің іс-шарамызды жүргізіп жатырмыз. Ол бойынша енді жасөспірімдерді өздеріміз жаңағы сен деген адамдар арқылы, әйтпесе жаңағы ұстап жүреді, осындай төбелеске құмар деген жасөспірімдер болса, соларды мектеп тарапынан бірге қосылып, ата-аналар комитетімен бірге қосылып, мектептерге барып, қазіргі сумкілерін, папкілерін, үстіндегі қысы киімдерін барып тексеруді ұйымдастырып отырмыз. Енді жасөспірімдер төңірегінде айтылғаннан кейін біз енді мына мәселеге де мән беруіміз қажет. Осы қылмыстар жасөспірімдер арасында қай салада мысалы көбейіп жатыр? Ұрлық па, жөнді зорлық па, әлде жерде біреу тонау ма? Осы мәселе төңірегінде нақты айтсақ, көрсетіп өзіңізді. Енді осы өткен жылғы 2012 жылғы жасөспірімдер жасалған қылмыстар саралсақ, негізінен мына жасөспірімдер мен жасалып отырған қылмыстар бөтеннің мүлкін ашық тонау. Яғни көшеде кетіп бара жатқан немесе басқа орындарда осы өзімен қатарлы жасөспірімдердің негізінен ұялы телефондарын тартып алып қою осындай қылмысы жиі кездесуде. Сонымен қатар ұрлық та, бөтен мүлкін жасырын ұрлау, яғни қылмыстық кодексінің 175-ші бабында көзделген қылмыссыз әрекеттер жасау орын алуда. Сонымен қатар айта кетер, мына осы қылмыстар қыздар тарапынан да орын алуда. Жасөспірім қыздар тарапынан, әсіресе мына қыздардың осы бөтеннің мүлкін, яғни өздерінің құрбыларының, қыздардың да басқа мектепте оқитын қыздардың да ұялы телефондарын, ақшаларын тартып алу фактілері де орын алған. Олар бойынша қылмыстық істер қозғалып, істер сотта қаралып, тиісті жазасын алды. Енді осы қыздардың қылмыс жасағаны қолайсыз жағдай болып тұр, келеңсіз жағдай болып тұр. Сондықтан да мына қазіргі заманда ата-аналар негізінен енді мына балдары қылмыс жасайды деп, балдарына бұзықтау болады деп соларға көп көңіл бөле ме, тәрбие жағынан қыздарына көңіл бөлмей. Сол мәселе болып жатыр ма, енді ол жағын білмедім, бірақ дегенмен де мына қыз балаларға да ата-аналар тарапынан көп көңіл бөлсе, тәрбие жағынан олардың да жүріс-тұрысына қадағалап жүрсе, бұндай келеңсіз жағдайлар орын алмайды деп есептеймін. Бүгін рахмет, мына біраз мәселені айттың. Оның бір жағында енді басқарма тарапынан айтылуға да болады. Мысалы, қызды 40-ден тиіп жатады. Ата-аналарға да көп нәрсе байланысты. Сондықтан осындай дәйекті мәселелер басқарма тарапынан тіркеуге алынған жағдайлар бар ма? Бұл бойынша енді қазіргі таңда жаңа айта кетті. Тонау менен бөтен мүлкін ұрлау. Осы жасөспірімдер арасында өршіп баратқан қылмыстардың бірі. Бұл енді оңай өздеріне көрінеді, оңай жаңа олжа табу, ақша табудың мақсатында көбінесе. Бүйірде бақта былдырғы жылы бізде осындай ұрлық фактісі бой алды. Онда сырттан келіп ұрлық жасаушылар көбейіп кетті. Мына біздің Түркістан қаласы 9 жылдың торабы дейді, келушілер көп, сауда орны көп. Сондықтан жасөспірімдер келіп осы жерде 13 факті ұрлық жасаған. Ол енді мынау көршілес Арыс қаласы, Темірлан қаласынан сол балдар өздері ұйымдасып осы Түркістан қаласында 13 пәтер ұрлығын жасаған. Ол балдар 3 ай, 4 ай бойы осы Түркістан қаласы бойында және үйінің сыртында құлып тұрған үйлердің бәріне кіріп
ұрлай берген. Алдын ала жаңдегі қолдарына рагатысы бар, бірінші көреді, терезені сындырады. Ешкім шықса шықты, шықпаған жағдайларда сол үйге кіріп, керек затын бәрін алып, оңай ол жетіп өткізіп отырған. Оларды қазір ұсталып, сотқа істері жолданды. Қазіргі таңда сот қарауында болып жатыр. Әлі қорытындысын сот шешімі болған жоқ. Налайда олар өздерінің жазасын алады. Баға рахмет, мына бір мәселе жөнінде фактілерден айтып не қылдың. Негізі сырттан келген жасөспірімдер төңірегінде қылмыс жасалып жатқаны бар енді. Оның бер жағында да қала болған соң, мына прокуратура, полиция қызметкерлерінің осындай іскерлік арқасында мүмкін біз қалада ондай мәселелер жол бермей жатқан болу керек. Сондықтан бұл төңіректе де біраз мәселе айтылды, айтылуға тиіс еді. Мен енді бір хабар бойында барлық мәселені бүгін айтып берудің өзі де оңай емес, оның бер жағында шектеулі уақыт. Алдағы хабарларға да біз осындай жасөспірімдер арасында орын алып жатқан қылмыстар төңірегінде айтамыз. Оған енді өздеріңіз амандық болса осы қаланың қонағы боласыздар деген ниетім бар. Сондықтан баршамыз болып жасөспірімдер арасында қылмыстың алдын алу шараларына белсене араласайық. Прокуратура және ішкі істер басқармасы қызметкерлеріне, полиция қызметкерлеріне қолдан келсе көмек беруге белсене атсалысу азаматтық парызымыз деп ойлайық. Сондықтан сіздерге бұл хабарға сан көптен көп рахмет. Алдағы уақытта істеріңізге жақсылықтар тілейміз. Халық үшін қалсыз қызмет көрсету деген ниетті айтқым келеді. Ал қадірлі көрермен, осымен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.